Aktobe oblasında şağın jinaqtı aul mektepterin bilim al öñirlik jobasına qosu sätti iske asıp keled. Mundağı maqsat qala men eldi mekendердеги bilim uyalarının dengeyin teñestiru. Межеге жету үшін қазірдің өзінде үздік мұғалімдер Шалғайдағы шағын жинақты мектептің оқушыларына онлайн дәріс беріп жатыр. Осыдан балалардың білім сайыстарындағы нәтижелері жоғары бағаға ие. 9-шы сыныпта оқитын Темірлан Маратханұлы тек осы оқу жылында бірнеше рет пәндік олимпиадаға қатысып жүлде алды. Бұған білім ал жобасы аясында онлайн түрде дәріс беретін мұғалімдердің көмегі көп деген, тіпті қосымша сабақтар да өте қызықты екенін айтады. Онлайн сабақтың бізге пайдасы бар. Biz online sabahın arkasında köp degen bilim aldık. Aptasına 5 ret bolat. Algebra, fizika, kimya, biyologiya, ağılşın. 320 balağa arnalgan bul Taltsay orta mektebinde 140 okuşu okup jatır. Mekeme balalardın bilim dengeyin artıruğa bağıtılgan öngörlük jobağa bıltır kosılgan. Al kazır joba ayasında oblıstağı 123 şağın mekteptin 10,000 okuşısı bilim alıp jatır. Yağın Aktobe'nin özdük mekteptirinin muğalimderi kaşıktan ders beret. Osı joba әлде қайда білім сапасы жоғары көтеруіне септігін тигізді деп айтуға болады. Онлайн сабақ беретін мұғалім өзінің әдіс тәсілдерімен беру арқылы кері байланысқа шығып тұрады. Мұғалім ретінде маған тәжірибе алмасуға көп септігін тигізді. Білім ал облыс әкімдігі іске асырып жатқан тың жобаның бірі. Мамандардың айтуынша қазірдің өзінде оң нәтиже бар. Енді интернет желісіне қосу мәселесі толық шешілгенде аймақтағы 204 шағын жинақты мектептің барлығы тың бастамамен қамтылады. Виртуалды мұғалім сабақ түсіндіреді. Содан кейін бұл қайта біздің мұғалім кері байланысын жасап, оқушыларға формативті бағалауын қояды. Біздің оқушылар облыстың үздік педагогтарынан жақсы білім алып жатыр. Бұл жобаны жаңа оқу жылынан бастап ел бойынша тарату жоспары бар. Әнуарбек Мырзатайұлы, Айнадин Молдабеков, Ақтөбе облысы, Хабар 24.